ішіне не қыласың ба? Болмақ. Сіз бір дәл тақпай келе тұрмын. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Не болды? Лампочкалар жанбайды, жағып алыңыздар деп. Сомалы. Сіздер шақырды ма? Жоқ, біз кетіп бара жатқанбыз ғой. Бас киім қайда? А? Бас киім қайда? Машинаны неге түстің ғой? Жоқ, енді киіп алсаң шығып түстіңіз ғой. Жоқ, мен нәрсе болып жатыр ма деп сұрап отырмын сіздерден. Жарайды, сіз тыныш па деп сұрап отырмын сіздерден. Рахмет аға. Кім сұрағанын білсек бола ма? Көмек, мен нәрсе керек. Кім сұрағанын білсек бола ма қызметтік куәлігіңізді? Мен көресіз ба, мен мен сіздерге бір нәрсе болып қалды ма, көмек керек па деп тоқтап отырмын. Бәрі, бәрі жақсы, көмек керек болса жүзекке звондаймыз. Так, Қасымбеков Бауыржан Закирұлы 2023 чотки. Бәрі. Просто көмек керек па? Мен не болдым, да? Сіздерде туманник жанады ғой, а? Как положено, барлығы заң бойынша. А. Міне, міне қараңыз, дәке, міне жанып тұр габариттер. Көрдіңіз ба? Бәрі заңды. Демек, бәрі қызметтік куәлігіңіз көрсетсем бола ма? Қызметтік куәлігіңізді. Мынаны сырттан мінген кезде қалай мінесіз? Мына көлік құралына? Қасым, қазір жоқ. А, қазір сынды ма? Демек, бұны басқаруға бола ма? Сынған көлік құралын басқаруға бола ма? Әлметов Эрик Эркинжан Эхматұлы 2023 жүзіңіз келіп тұр, әдемі. Эхматұлы, түсесіз ба далаға? Бір нәрсе айтып жіберейін. Түсіңізші? Техбайқауға сәйкес бір нәрселер айтайық. Я, бұлардың да номер освещения счет. Арике. Жанып тұр, астына көресіз. А, бар ма, жанып тұр ма? Мүмкін енді ол мақұл ақауға жатпайды. А, мынау ашылады екен ғой сырттан. Сіздер қазір қызметте жүрсіздер ғой, а? Мынаны қарап мына кассаны қалды. Соны әкетіп бара жатырмыз енді. А, енді апаратсыздар ғой. Енді ремонтқа барамыз. Бірақ сырттан ашыла салды ғой. Иә. Қалай ашылды? А, ашып жаппап едіңіздер ма? Мынау ұят қой ғой. Бұл позор ғой. Біраз дедім ба? Мен көрсеттім ғой, сынып қалған мінесін. Соны әкеттім. Қазір сынып қапты. Қазір әкеліп жатырмыз дейді. Жоқ, сіздердің механикқа бар ғой. Сынып отырмыз. Енді қазір жолға шақырмайтын шығармыз. Жақсы, бұны енді білмейміз. Бірақ мақұл, артқы номерін жазып жіберіңізші. Жазып тұр. Под номер. Көмек керек пе? А, түнде көрінетін болып, иә? Түнде көрінеді. Сәл краска болып қап. Болды. Болды. Біраз дедім ба? Молодец. А? Жалып кеткен жоқ па? Жалып жоқ, мына. Мына ақшаға халық. Сіздер тоқтағанға келіп жатырмын ғой. Не болды? Мен сіздерге тиіспеймін. Мен менің жәрдемім керек па деп. Давай, жақсы, ақша. Ал? Мен де трактор средний мен артта разный екен. Бірақ бір осыда тұр. А, бір осыда болса болады. Жабай қосылды. Себебі читтері бұл емес па? Ана, маячик қосылдыңдар. Дәке. Бағанағы екінші полицейский бар, бортық номер 911. Соның артынан келе жатырмыз. Қазір оның бұрылыс шамдары жана ма, жанбай ма, соны байқаймыз. Жүргізушісінің заңды жүргізе ма, әлде заңсыз жүргізе ма? Бағана біз ескерткен сияқты едік, егер қызметте жүрсеңіздер жағып алыңдар деп. Сөйтіп олар жағып алды, бірақ қазір жақпай жүр. Мүмкін жаңа жанармай бекетінен шыққаннан кейін өмір кетті ғой деймін. Жағылды. Көреміз. Қазір бұлар біреуді тоқтатса. Мына машина тонировка сияқты ше, 018 деген. Соны реагировать етпей кетті ма? Сәл жетіп көрші мына машинаға. Тонировкасы бар жоғын анықтайық. Мына жер беловод емес па? Ақсу ғой, иә? Макент емес, иә? Көк және қызыл маяк жанбаған, бірақ дауыс күшейту құрылғысының көмегімен жүр. Міне, 327 белгісі, мына жерге тоқтады олар. Тек заңды бұзатын кезде ғана көк және қызыл маягын жағады екен. Мына знаққа келіп жұмыс істегісі келіп жүр ғой. Сіз өте бір өте бір. Жоқ, мына бетіне қойсаң болады. Жоқ, бұлар бұрылып жүріп кетті ары қарай. Көк және қызыл маягын жағып алды қазір. Естеріне түсті ғой деймін. Айналып шықты. Шығаласың ба? Дұрыс, давай. Жоқ, ана жерде явно нарушениемен тұр ғой машина. Иә, машиналар соларға реагировать етпеді. Мүмкін ана алатын алып қойған шығар ауыз бастырықтарын.
Бұл ауылдық жер ғой, енді бәрі таныс бір бірімен. Тешімен тура пацанап тұр ғой. Әңгімесі. Сен дәстерінен сырып жібергенсің деймін. Ә, яғни. Тоқтатады ғой. Шымкент департамент полициясынан деп қойды. Ауыр өтік қоспады, ә? Сен алшақтап кеттің ғой. Просто стим я ғалды олды, да? Үйлес чығар. Нагли қашып жүр ғой, әреке. Күліп қойды әреке бұлар. Нагли қашып жүр. Көк және қызыл маягын өшірді. Енді манкент дүмшіне кіреді бұлар қасы. Опа! Разворот жақты, разворот алды. Мен кімге алды разворот? Біз енді макеттің ішіне кіріп кете берейік. Мына нарушениемен тұр ғой. Бұрылыс жерге қараңыз. Үш жақты емес, бұл төрт жақ, бес жақты жол қиылысы. 30 метр жерде тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынады бұларға. Алайда және көк және қызыл маяк жанбаған. Машина тұр. Не ана Opel қалай шығады қазір? Солар біліп отыр, тағы айналып енді. Сен қане қарай кетіп қалды көрдің ба? Әреке біздер лақтырып кетудің жолы ғой ол. Айналдыры лоқ қылып жүр. Короче, адым словом, біз бұларды тоқтатайық десек, бұлар қашып жүр. Нагли қашып жүр бізден. Жаңағы жол қиылысына тоқтау заңсыз екенін айтайық десек, тоқтатпай қашып жүр. Сол себептен я YouTube-тан шығарамыз, құрама басшылары көреді. Өз шараларын көреді. Асханамызға барып тамақ жейік, өзіміз тамақтандырайық.